Түркістан облысы Арыс қаласы Арыс жалпы орта білім беретін мектебі. Бастауыш сынып мұғалімі Олжатаева Айнұр Қаратайқызы. 4-ші сынып математика пәні. Сабақтың тақырыбы құрама есептер, ғарышайлақ. Менің алғыр оқушыларым, қашықтан оқыту сабағымызға қош келдіңіздер. Ал енді балалар, мына бейне жазбаға назар аударыңыздар. Сен адамзаттың ғарышқа сапары ең алғаш қазақ жерінен басталғанын білесің бе? 1957 жылы 4 қазанда Қызылорда облысындағы Байқоңыр ғарыш айлағынан жердің тұңғыш жасанды серігі ұшырды. Сол жерден 1961 жылы 12 сәуірде ғарыш әлеміне ұшқан бірінші адам Юрий Гагарин болды. Арада 30 жыл өткен соң 1991 жылы тұңғыш рет қазақ ғарышкері, Кеңес одағының батыры Тоқтар Әубәкіров ғарышқа аттанды. Байқоңыр бүгінгі таңда әртүрлі елдердің ғылым және коммерциялық зерттеу бағдарламалары бойынша жердің жасанды серіктері ұшырылатын халықаралық ғарыш айлағына айналды. Балалар, құрама есеп дегеніміз не? Еске түсірейікші. Құрама есеп дегеніміз екі не одан да көп амал арқылы шығарылатын есеп. Балалар, бірінші тапсырмаға назар аударамыз. Мұқият тыңда. Ғарышайлақта екі жаңа электр желісі жүргізілді. Бір желіге ұзындығы 48 километр, екіншісіне есе кем сым жұмсалды. Егер 1 километр сымның массасы 159 килограмм болса, жұмсалған сымның барлық массасы қанша? Ал енді балалар, бұл есепте не белгілі, соны анықтап алайық. Дұрыс айтасыңдар. Мұнда бірінші желінің ұзындығы және 1 километр сымның массасы белгілі екен. Енді не белгісіз, нені табу керек, соны анықтап аламыз. Жарайсыңдар, дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Бұл есепте бірінші, екінші желінің ұзындығы белгісіз. Екінші, жалпы желінің ұзындығы белгісіз екен. Үшінші, жұмсалған барлық сымның массасы белгісіз екен. Ал енді балалар, белгілі және белгісіз мәліметтерді пайдалана отырып, есептің шартын бұлай құрамыз. Ал енді балалар, есептің шартының құрылуына назар аударайық. Бірінші желінің ұзындығы 48 километр. Екінші желінің ұзындығы белгісіз. Бірақ бірінші желінің ұзындығына қарағанда 2 есе кем. 1 километр сымның массасы 159 килограмм. Балалар, енді нені табамыз? Дұрыс айтасыңдар. Бұл жерде бірінші, екінші желінің ұзындығын есептеп табамыз. Екінші нені табамыз? Жарайсыңдар. Екінші, екі желінің жалпы ұзындығын есептеп табамыз, балалар. Ал үшінші нені табамыз? Ойланайықшы. Дұрыс айтасыңдар. Үшінші, барлық жұмсалған сымның массасын есептеп табамыз, балалар. Балалар, іске сәт. Осы есепті есептеп шығарайық. Балалар, есеп қанша амалмен орындалады?
Дұрыс айтасыңдар балалар. Есеп 3 амалмен орындалады екен. Балалар, сендердің де есептерің осылай шықты ма? Жарайсыңдар, менің ақылды балаларым. Бұл тапсырманы керемет орындадыңдар. Балалар, менің сұрағыма жауап беріңдерші. Бұл есептің қай түріне жатады? Жай есеп па, құрама есеп па? Дұрыс айтасыңдар. Бұл есеп құрама есеп. Неге құрама есеп деп атаймыз? Жарайсыңдар. Өйткені бұл есеп 3 амалмен орындалып тұр. Ал енді балалар, екінші тапсырманы тыңдаймыз. Зауыт жылына зымыран құрастыруға қажетті 16.326 бөлшек дайындайды. Олардың 6-дан 1 бөлігі болаттан, 2725-і темірден, қалғаны алюминийден жасалды. Зауыт жылына неше алюминий бөлшек шығарады? Менің ақылды балаларым, бұл есепте не белгілі, не белгісіз? Ойланып көріңдерші, балалар. Дұрыс айтасыңдар. Барлық бөлшектер саны белгілі. Темірден дайындалған бөлшектер саны белгілі. Ал енді не белгісіз? Соны айтайықшы. Дұрыс айтасыңдар, менің алғыр балаларым. Болаттан жасалған бөлшектер саны белгісіз. Екінші, алюминийден жасалған бөлшектер саны белгісіз екен. Ал енді менің алғыр балаларым, осы есептің шартын құрыңдаршы. Балалар, өздеріңнің құрған шарттарыңды мына шартпен салыстырып көріңдер. Балалар, сәйкес келді деп ойлаймын. Ал енді осы есептің шешуін, жауабын есептеп табамыз. Зауыт жылына неше алюминий бөлшек шығаратынын есептеп шығарайық. Іске сәт, балалар. Балалар, сендердің есептерің неше амалмен шықты? Дұрыс айтасыңдар, есеп 2 амалмен шығады. Яғни, бұл құрама есепке жатады ма, балалар? Әрине жатады. Жарайсыңдар, балалар. Жарайсыңдар, менің алғыр достарым. Сендер екінші тапсырманы өте керемет орындадыңдар. Балалар, үшінші тапсырманы мұқият тыңдап, есепті әртүрлі тәсілмен шығарамыз. Жас ғарышкерлер үйірмесінің кіші тобында 45 оқушы, ал ересектер тобында 27 оқушы бар. Бұйым жасау үшін әрқайсына 4 метрден сым берілетін болса, барлығы қанша метр сым сатып алу керек? Ал енді балалар, бұл есепте не белгілі? Соны табайық.
Дұрыс айтасыңдар балалар. Бұл есепте кіші тобы мен ересектер тобының оқушылар саны белгілі. Және де әр оқушыға 4 метрден сым берілетіні белгілі. Ал енді балалар, бұл есепте біз нені табуымыз керек және не белгісіз? Соны табыңдар. Жарайсыңдар балалар. Бұл есепте сатып алатын сымның метрін табуымыз керек екен балалар. Ал олай болса балалар, іске сәт. Осы есепті өздерің шартын құрып, есепті әртүрлі тәсілмен есептеп шығарыңдар. Мен сендерге сенемін балалар.